Кейде біз көп нәрсені ескермейміз, командалық спортта өшкендейміз, жекпе-жекке жаралған халықпыз ғой, төбелестен ешкімге дес бермейміз. Түх, айталмаймыз әрине, қуаттымыз, басталмай ұтылатын сияқтымыз. Футбол, хоккей, баскетбол, волейболда, командалық спортта ұяттымыз. Құрметті көрермен, аңғарып тұрғаныңыздай, бүгінгі тақырып осы төңіректе осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Ассаламу алейкум, түнгі хабардың тұрақты көрермендері! Я, ендеше, бүгінгі тақырып бізде спорттың қай түрін ұнатасыз. Біз бастаймыз! Дәл қазір хабар арнасына түнгі хабарды қосыңыз, бағдарлама тікелей эфирде өтеді. Барлық астындағы хабарласу үшін ақпараттар телефон нөмірі жазулы, кері байланыс жұмыс жасап тұр. Осы орайдағы болып жатқан тақырыпқа байланысты өз ойыңызды, пікіріңізді айтсаңыз, бірге талқылаймыз. Арнамызда және де әлеуметтік желіде YouTube арнасында да тікелей байланыстамыз. Кесеңші мәке, отырып талқылайық та бұл әңгімені. Мынаған отыра алмайтын сияқтымын осы тақырыпқа. Енді жалпы спорт түріне келе, жалпы қазаққа жақын спорт, біздің қазаққа жақын спорт болды. Бокс, күрес, тайквандо, дзюдо, ММА, карате деген спорттар күшті келеді. Енді біз шахмат. Осыған қарасаң, енді бүйтіп, түбіне қарасаң, шынымен де қазақтың ар жағындағы бір қызуғандылығы, бір сондай бір батырлықтың иісі аңқып тұрады. O spor türlerini таңдағанына қарасаң. Кез келген ауылға барып, спорттың бірінші барып шахмат жасай алмайсың ғой сен. Шахматтан сабақ десең, ешкім келмеуі мүмкін балалардан. Күрес десең, барлығы келеді. Одан кейін бокс десең, бұл өзінің шынымен де ар жақта батырлықтың қаны бар ғой. Әрбір қазақ жігіті шынымен де осы. Тіпті қазақтық қыздар да күреске жақын. Атқа мініп, күресіп, шынымен де. Ауылда кішкентай кезде өзі бірден мынамен шығасың ба дейді бір-бірімен. Сенімен шығасың ба? Содан басталады ғой. Сенімен шығасың ба дейді? Е, бүгін түгілсетін аяқ киім киген жоқпын деп ше. Кім айтасыз, кім тауық дейтін болады ғой. Мен қораз, сен тауықсың деп ше. Біз сол бар ғой, негізі сол жерде бір гәп бар негізінде. Да? Жекпе-жек шығара беріп. Жұрттың баласы деген сияқты ғой. Жекпе-жек шығара беріп бар ғой. Бізде жекпе-жек үйреніп қоғанбыз ғой. Ана талпамен төбелесіп үйренбегеннен кейін ба, командалық спорттан слабыймыз да біз ше. Волейбол, футбол, баскетбол дегендерден бар ғой. Командный спорттан әлсізбіз да. Ылғи жеңіске жете алмаймыз. Ал енді бокс болса, дейді, жібеш, жібеш, бірге бір. Бірге бір шықшы деп тұрады да. Бірге бір бокстан алып отырмыз енді. Ана мұрынның қисықтығы ма кесіздегі? Ау, енді кетті ғой кезінде. Шынтақ дейді ме екен деп тұрмын да мен. Біз әшейін ғой, бұл мұрынды былай. Бізде ана мұрын деген груша сияқты ғой. Төбелесіп отқанда мұрын бірақ қойып тұра бересің, ұра береді ғой. Ана ерексе бересің да, тоқтатпайсың. Мына нұрып атқан кезде, мен саған айтып тұрмын, деп ше. Сәл деген, мұрным қайда деп шығарып аласыз деп. Мына жақтан бүйтіп тұрасың ғой, былай қарай бүйтіп. Енді алғаш көрермен хабарласып жатыр екен бізге, бағдарламаның басында. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе, қайырлы түн. Қайырлы түн, түнгі хабар тыңдап отырмыз. Қош келдіңіз. Спорттың қай түрін ұнатасыз бүгінгі тақырыбымыз немесе? Есіміңіз, қай жақтан хабарласып тұрсыз? Шымкент қаласы. Тоо, Шымкент. Шырайлы Шымкент. Әдемі көңіл күймен талқылайық осы тақырыпты. Сіздер де уже дарбыз жеп жатқан шығарсыздар, ә? Қарбыз. Қарбыз. Өркілдеп жатыр. Мадина. Мадина, аха. Өркілдеді ма? Нұрлан Еспап, ағамыз айтпақ, шашлықты күннің көзіне пісіріп отырып қой деп. Енді бүгінгі тақырып спорттың қай түріне икемсіз деп аталады. Тақырып бойынша айтарыңыз бар ма? Ау. Спорттың қай түріне икемсіз деген тақырып бүгін. Тақырып туралы не айтасыз? Немесе бізде осы бір дамымай жатқан спортты қалай дамытса болады?
Енді біз сырттан көрген жан о. Күресте сырттан көріп ақыл айтқанды жақсымыз ғой біз негіз. Мүмкін сырттан қарап отқанда көрінеді ғой, осы спортты дамытса деген секілді. Спортқа байланысты тақырып. Мәке өшіріп тастапты. Біз далаға сөйлеп отыр екенбіз мағадан бері. О, бізге түскеніне қуанып эмоциясын жасыра алмай өшіріп тастапты. Жоса, жаңа бізге қыз келіншектер хабарласады ғой, осы шек қарын тазалау деген спорт түрін шығарса, е? А? Қыз айналдыру деген ше. Е, шынымен де мен кейде ойлаймын да, штанганы бізде штангадан апарады ғой. Ауыр атлетикадан қыздарды апарып жатады ғой жарысқа. Шынымен аяқ кетесің ше қыздарды. Е. Ананы көтер деп тұр көтеріп отқан кезде ше. Мияқтан өзің отырып белің ұстап қалады ғой деп ше. А деп. Қыздарды аяқ кетесің де шынымен де. Шек қарын сондай тазалаудан, бауырсақ пісіруден, сәбіз туралдан жарыстар болса да бізге. Бір мейрамханада бір жаңағы спорт олимпиададан алтын алып келді ғой штанга көтергеннен жаңағы майонез деді соны соларды күтіп алу болып жатыр да соны кілең штангист қыздар келе жатыр да бүйтіп қойған қолдарында кішкентай сумкалары бар бүйтіп келе жатыр да нұрмақасан да нұрлан ағам айтады да мыналарға сумка ұстаған жараспайды қолдарына гантельме бірдеңе ұстап жүрмей ма дейді да ендері бүйтіп қойған ғой еще мынандай кішкентай андай алтын сумочка сияқты ғой ше бүйтіп келе жатыр кісіне бірақ былай қарасаң қызық та қызық та анам аман есен қолын сындырып жіберді ғой бізде негізі қарап отырсаң қазақта жартылай күшті ғана жұмсап жатыр бізде кішкене ұят болады қой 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 ұят болады қой иә ұят болады деп өсірген ғой енді кішкентай кезінен бастап ананы ұрайын ба шығасың ба е ұят болады қой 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 ұрма қатты ұрма е қатты ұрма деп ана жығылып қалса ит шығыс деп тұрғызып жіберіп арқасын жерге тигізсе болды болды деп аяп а негізі бала күннен бастап сөйтіп ұрғызып үйрететін болса әлемнің бәрін қырып шығуға болады негізі деп ойлаймын өйткені ана кезінде әзіл бар ғой майк тайсон самолеты ұшып келе жатып случайно бұзылып қазақстанда құлап қалған ғой аман есен қалыпты әйтеуір майк тайсон аман есен қалып енді бір күн қонақ қылып қазақ жайлығын көрсетіп тайсонды үйге апарып қазғарта беріп тайсон деген аунап қунап демалып бір апта күтпен бәрі жиналып майк тайсон күнде келіп жатқан жоқ деп елдің бәрі қасына келіп енді әйтеуір түсінбесе де шетелші әңгімесін тыңдап ең сонда енді қой қайтайын деген кезде айтқан ғой ұят болады енді мына майк тайсон білдей боксшы елге келіп жатқан кезде ауылдың бір жындысы бар сол бір жындымен төбелестірейік бір бокстастырайық деген ғой енді ұят болмасын деп ауылдың менмін деген атаманын шақырып алып айт майк тайсонмен бірге бір төбелес енді бокстас ұят болады мынандай боксшыны босқа жібермейік деп соны айтып мен сен шыдап берсең болды әйтеуір 11 раунд шыдап берсең болды деп шыдашы до конца шыдашы 11-ге дейін деп сөйтсе жаңағы бірінші раунд кетеді дейді өліп таяқ жейді екінші раунд өліп таяқ жейді уже 11-ші раундқа келген кезде құлап жатыр дейді да сен майк тайсон бүйтіп тұрса ана құлап мұрны қанап қанын сүртіп тұрып айтады мен ұрсам бола ма деп айтады ұрсам бола ма деп айтады қазақтың кереметтілігі тараз қаласынан хабарласып отыр екен алло ой тараздықтар енді ондай спорт уағалейкум ассалам қалайсыз жақсы өздеріңіз қалайсыздар жақсы аллаға шүкір бүгінгі тақырып ерекше болып тұр екен иә yeah. қандай спортқа икемдімін деген сұраққа мен тараз қаласында кішкентай мектепте оқып жатқан кезде футболмен айналысқан болатынмын футболға қызығушылығым көп және де сол тараздағы бауыржан исламхан зайнутдиновтардың жолдарын қуамын деп бір жарақат алып қалған болатын одан кейін сол айналыспай қалдым футболмен сондай қатты жарақат алдыңыз ба иә бір басқа қаланың командасымен ойнап жаңа қақпашы болғанмын сол кезде жарақат алып қалдым секіремін деп допты тебемін деп аратан теуіп жүрген жоқсың ба жоқ енді қазір енді қандай спорт түрімен икемдісіз қазір енді негізінде спортпен яғни дене бітімін қалпына келтіріп басқа спорт түрімен айналысқан жоқпын одан кейін тек қана өзім дене бітімімді қарап жүрмін болды жарайды ал не ғой иә сонда дене бітіміне қарайтын таңертең тұрасыз да бүйтіп қарап шығасыз ғой полный денем бітпепті деп жақсы аман болыңыз жазылып кетіңіз ауырмаңыз бауыржан исламхандарға жеткіземін ренішіңізді десең әзілдеп жатырмын жақсы рахмет көп көп бір жігіт спортта футболдан осылай құлап аяғын жарақаттап алып бәріміз сұрап жатырмыз енді қалай болды футболдан құлады ойбой масқара футболды енді сонша нең бар енді солай ойнап қалай десем құладым дейді да футболдан қалай құладым десем
Yani bir stolda oturup futbol oynayan kan da pespin. Taburet kütüden ulaptı da sordun ayağın gayrı ayağı gipsli. Futboldan ayağım gayrı balım bitti sol şartı. Orduktan kulağın çok kodurduğum. Şimdi bizden ya Kazak'a jakın spor jana ait batırıp o Tübeles'i ben ağılda bir tanısımda bir Tübeles'kine jılap Tübeles'i. Ano, mette men jılamay Tübeles'im. Ya onda Tübeles'i miyim ben deyip. Birinci bir iki udar jitti. Deyip Tübeles'i. Sonunda jeyim şartı. Sonda bir benim bir tanışım var. Mende klastasım ana abden onu nene körüp sağamız goyun, Bruce Lee'di körüp ağamız goyun. Bizdin zaman Bruce Lee'din zamanı edi goyun. Bruce Lee barımız kurtastız o başta. Bulay 60 yaş ülkendigi bolmasa bulay bir özkömüz da. Son zamanda özkömüz abden Bruce Lee'ge toyup alğan eki jigit çıktı men klastasım men töbülesem de. Şıgasın mı şıgasın mı deyip. Ekke bir ekke bir bir jas kişi goyun endi ekeu. Sütüp şıgıp et. O kezden Bruce Lee degen hit. Ana abden klastasım vidik körüp alğan Bruce Lee'ni. Екеу кан бит тұр, давай, давай, баста, кім қорас, кім қорас. Екеу бит, бит тұрыт, классасын. Демет, екеу фыррр. Брус Лидің бір стойкісін ұстамайды. Ен, Брус Ли деген хит қой, оны стойкісін істесең бол, кан, қой, ей, мұна Брус Ли ма, деп. Ол кездегі спорттар сол еді ғой, Ван Дам, кәдімгі деші. Иә, енді тағы да қандай спорт түрлері бар екен бізге енді Түркістан облысынан Қалдыгүл ханым хабарласып отыр екен. Алло? Ау. Звандадыңдар ма маған дейсің? Кім керек десе? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Қалайсыз апа? Саламатсыз ба? Ойбан. Біз байқамай сізге звондап жүрген жоқпыз ба? Бағдарлама басталғалы біз қоңырау саламыз, кек ала алмаймыз. Қалайсыздар? Жақсы. Жақсымыз. Үйде қонақ күтіп жатқанбыз ғой апай, просто ренжімеңіз десе. Алсын жай ғой. Даусын жайлатыңыз теледидардың. Алсын жай ғой. Таусын жай қойдай деп пультті лақтыр. Қалайсыз? Рахмет, жақсы, жақсы. Ой, қалай, түнгі бағдарламаны біз немерелеріміз білем, бірам біткен же ұқтамай қып көреміз. Өте жақсы бағдарлама, жақсы болды. Да, көптен бері. Мен түріктім сериалдарын көргенден көрі, өте жақсы бағдарлама. Көптен бері қоңырау шалып түсе алмай жүрген сияқтысыз ғой бізге. Мынау басталғалы қоңырау шаламыз. Жаңағы Ғаділбектің көп актерлардың, артистердің келген нелеріне тығыр айтамыз дегенбіз деп салмаймыз. Кешегі бағдарлама өте жақсы болды. Бақ қой бізде мына қоңырау бізге баққа орнатылғанда. Бүгінгі тақырыпқа байланысты ойыңыз. Бүгінгі тақырыпқа байланысты болғанда біз менің ұлдарым өзіміз мектептен бері біз баскетбол, волейбол. Мен өзім ойнаған баскетболда. Осы жерде бір сұрақ қойсам бола ма? Баскетболды көп адам таңдай бермейді негізінде ата-аналардан. Сіз өзіңіз таңдадыңыз ба, әлде балалардың өзінің қызығушылығы солай болды ма? Мен өзім ойнаған баскетболда. Сіз өзіңіз баскетбол ойнаңыз. Спорт арнасындағы волейболды. Тараз. Өзіңіз Тараздың тумасысыз ба? Жоқ, біз жағы жоқ, командаларды айтып жатырмыз. Оның ішіндегі Айқара көздегі қазақ қыздарына қатысып, сәл енді бәрібір сәл бар енді бізде қазақ қыздарының спортқа деген. Ұлдарыңыз волейбол, баскетболға өзіңіз бар дедіңіз, өздерінің қалауы ма? Жоқ, бәріміз мен жақсы көремін, тегі-тегі өнеміз волейбол, баскетболды көремін. Бала күннен бауырған ғой енді. Сол бойынша кеткен өте жақсы көреміз волейбол, баскетболды. Жеңіспен оралған сәттері болды ма? Бізде сол, иә, болды. Бірақ енді ол республикалық көлемде емес. Жеңісті сатып алған кездеріңіз болды ма деп кәдімгі. Сатып алған кезіміз болған жоқ, бірақ бәрі қалды ғой, сен болады. Оны айтпады. Бәрекелді, рахмет. Кешегі мына қысқа олимпиаданы көрдік, не дегені. Әттең біз жақта қар жоқ дейміз да, айтпесе. Бәрекелді, рахмет, отбасыңызға сәлем айтыңыз. Балаларыңызбен бақытты болыңыз, чемпион болсын. Спорттың түрі көп. Жарнама да спорттың бір түріне жатады екен. Бізде жарнама? Біздің бағдарламаның ұлттық спорты дейсің ғой, иә.
жалғастырамыз. Мәке, мен сізге бір сұрақ қойыншы. 7 миллиард халықтың 4 миллиарды жақсы көретін спорт түрі. Бірінші орында тұр қазір. Қай спорт түрі? Білмеймін, енді әлемдік деңгейде бұл бокс шығар. Жақсы көретін ма, кім біледі? Футбол. Футбол. 7 миллиард адамның 4 миллиард футбол жақсы көреді екен. Және де ең қымбат спорт түрі. Мен енді қатты оны түсінбеймін, баяғыда бір атамыз айтып еді. Білмеймін, әйтеуір ана топырлаған 20 екіден бір доптың артынан жүгіріп жүреді дейді. Бір-бір доп алып алмаймын ба деген сияқты. Мысалы, футбол командаларын мысалы, Мәкеңде мен де футболдан қақпайды екенбіз. Мен Манчестер мен Юнайтед екі команда деп жүрмін ғой. Екеуі бір-бірімен қашан ойнайды? Екеуі бір команда екен ғой, сөйтсе. Сол сияқты бізге Атыраудан кикбоксер қарындасымыз хабарласып отыр екен. Кикбоксер, аккуратно сөйлесін. Аккуратно сөйлесек, мына жерден аяқ шықпасын. Алло. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Жай ақырын сөйлесек. Жағдайыңыз қалай? Атыраудан хабарласып отыр. Иә, иә. Есімім Алтын. Қалайсыз? Спорт түрі бойынша айтайын дегенім ғой. Аха. Өзім қатысқан кикбокске. Қазір осы сала бойынша балалар тәрбиелеп жатырмын. Спорттасыз ғой әлі, иә? Спортта, иә. Жоқ, өзім қатысып жатқан жоқпын, бала тәрбиелеп жатырмын. Қазір тренер, бапкер, ұстаз. Қанша жыл қатыстыңыз? Бір жыл. Бір жылдың өзінде қыз балаға деген ол. Ойлаңызшы, бір жылда қанша удар аласың? Или қанша удар бересің? Қазір тұрмыстасыз ба? Иә, тұрмыста. Қиын болған жоқ па сізге? Күйеуіңіз артық сөйлемейді шығар? Жоқ. Алыстан сөйлейсіз. Неге тұрсың, ей? Мына жерде ма? Ей, аяқ қолсыз сөйлесейік деп. Әзір деп жатырмыз, әзір деп жатырмыз. Енді қазір шәкірт тәрбиелеп жатыр сізде? Иә. Шәкірттеріңіз бір жеңіспен оралған бір сондай бірінші орын болмаса бас жүлдемен оралған кездер болды ма? Иә, тәрбиелеген қыздарым екінші үшінші орын алып Қазақстаннан орын алып келгендер бар. Аха. Және осы салада жаттығу жүріп қазір медицин күш болса қиын бала түскен шәкірттер бар спорттың арқасында. Жолдасыңыз спортқа қатысы бар ма? Жоқ, жоқ, әскери адам. Қатысы жоқ, қатысы болса басқа. Иә, ендеше шәкірттеріңіз тек қана Қазақстаннан емес әлемге Қазақстанның туын желбірететіндей керемет шәкірт болсын, озат болсын, тек қана жеңіспен оралсын деп шапалақ оқытамыз. Рахмет көп-көп. Бізде негізі теннис қарап отырсаң қатты дамымайды, бірақ қанша жарнамасы да жақсы жүріп жатыр. Тіпті президентіміздің өзі де осы теннисті насихаттап, өзі ойнап теннисті ше, қатты жақсы көретін спорттың түрлері ғой енді. Негізі қарасаң қазақтар теннисті қатты жақтыра бермейді екен. Шыбықпен ұрып атқан сияқты, одан қолмен ұрған жақсы деймінші. Боксты негізі алға тартып отырады да. Боксерлармен де көп адам қалжыңдасуға болады дейді негізінде. Қалжыңдасуға болады боксерлардың. Просто бір жаманы кешірім сұрап үлгере алмайсың дейді. Бәрекелді. Енді тақырыбымызды әрмен қарай жалғастыру үшін студияға қонағымыз шақырайық. Ойбай. Арнайы. Енді боксы деген енді жігітке жетінер де аз дегеннің қандай бір қыз балаға 40 өнерде аз деп айтсақ бола ма екен? 47 өнерде ма? 47 өнерде аз болар деп айтса бола ма екен? Енді қазақ эстрадасының жарық жұлдызы 8 қырлы, 1 сырлы. Баяғы өзіміз осы экраннан ұят болмасынды қарап өстік. Ұят болмасында керемет келінің ролін сомдап жүрген керемет актриса, әнші, енді продюсер, жюри, талай тамсандыра мен мынаң саусағым жетпейді айтатын болсаң бас. Бір сөзбен айтқанда Айгүл Иманбаева. Қапасында жүрсе дағы, кім сырымды білсе дағы, кім өтірік күлсе дағы, кім көзіне ірсе дағы, көңіл қойып мән бермеймін, мен бәрібір өзгермеймін. Сеньорита, өзгеруді көздемеймін. Іздеп сен таба алмайтын сеньорита. Көрсең көз ала алмайтын сеньорита. Жүректі жара
Келиңиз, синьорита. Төлеп. Хош келдиңиз деген ан, дим басып басын, дим басып басын. Би. Ой, барлығын қамтып, әдемі. Демді басайық. Дим басып алыңыз, дим басып алыңыз. Не басына жарын түн. Түн ортасында міне. Той жоқ, осы жер той қылып отырмыз күнде. Сауап. Қайсыңдар? Керемет, біз тамаша өзіңіз. Сен кәдімгі бағанағана гриверкада а деп отырмын, бүйтіп қапсың ғой кәдімгідей. Серьезный, серьезный ғой мен негізі. Ойбай, Мадиярдың да серьезный болатын күні. Немене сен вообще дежурный күлкі қосып алсың? Менікі емес өзінікі. Ена жағымсынған просто. Мыналардың бәрі өтірікші жаңа гримеркада а деп отырған ғой екеуі екі шетінде. Миындағыз. Ақша төленеді ғой просто. Гримеркеге бармаң білесіз десең. Гримеркеде жалғастыра беру керек па әңгіме? Жақсы өзіңіз қайсыз? Астанадан, Алматыдан қазір. Ой, бұл кісі қазір сұлтандық. А, Нұрсұлтан, Астана деп. Сұлтандық бұл кісі қазір. Иә. Қалайсыңдар өзіңіз? Алматыда 32 жыл тұрып. Сен не маған бір түрлі қарайсың ғой, күйеуімді ойнауға дайындалып жүрсің ба? Жоқ, мына кісі лучшая защита атака деп бізге өзі айдап бастап отыр. Бағдарламаны көріп алғансыз. Жалпы жаңа үйден шығарып салғанда мамам айтқан сызылып отыр. Осы көрінген жерде болмайды, қыз баласың былай кішкене деп. Әлі ма? Алда. Жанар Айжан апамыз өзі. Мама мен әлі қыз деп ойлап жүр ғой. Қалайсыз? Қайдамысың балам 24-ке келген. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Жақсы, жұмыстарыңыз қалай? Жақсы. Нұрсұлтан басы қалай, аман ба? Е, қойшы кеше ғана көрістік қой екеуміз. Енді оны білмейді ғой халық. А, иә. А, кіммен? Екеуміз. Нұрсұлтан мен. Мен Нұрсұлтан бас деген. Екеуміз кеше ғана көрістік қой деп жатқан. Дайындалып жүрік. Бүгінгі тақырып спорттың қай түріне икемдісіз деп аталады. Мен ба? Жалпы. Сізге қойып отырмын сол сұрақты. А, мен қайсысына икемдім ба? Иә. Ешқайсысына? Жаңа ғана, жаңа ғана гримеркеде енді айтып кетейін, жаңа ғана атқа шаптым. Ей! Жоқ, таңертең съемкада болған ғой. Өзі неғып қалған ше, бағада мен гримеркеде бастаймын. Таңертең съемкада болған ғой. Мен енді өзіміздің студиядағы қонақтарға, эфирдің ар жағында отырған қонақтарға қызық болсын деп айтайын. Жаңағы атқа шабатын, енді жаңағы, енді бір дайындықта сценарий бойынша жаңағы өзіміз қатарлы жігіт
өзінше ғашық болады, бірақ сөз айта алмайды, қиялданады, содан түс көріп кетеді. Жаңа түсінде ол Сұлтан, мен қаншайым екем, сондай бір түс көрді. Біресе ол Төлеген, мен Қыжыбек екем, сонымен желегім желкілдеп, аттың үстінде шауып, қыз қуып елестетіп түс көреді ол. Енді соны түсті түсіру керек қой. Құдай сақтасын, Алматының бір шетіне бардық та түсірдік ана съемканы. Мен енді ауылдың қызымын, ауылда өскем, бірақ почему-то мен атқа мінбеген екенмін қызығы. Содан әбден қиналдым бүгінгі съемкада мен. Әбден қиналдым. Ана атқа ой байлап, бай байлап, көзімнен жасым шығып, әйтеуір отырдым да, жігітім, шамаң жетсе қуып жет деген текст айттым да. Бірден көйлегімді шешіп дублерға беремін ғой. Енді ана қыз шабады деп. Енді ана қыз атқа отырып алып бір шабайын деп дайындалып еді. Ат қыз бала отырғанға ат вообще жүрмей қойды орнынан. Шаппайды. Сіз атқа мініп үйренбесеңіз, ат үстіне қыз мінгізіп үйренбеген ба? Қыз көрмеген атпа, аяқтар сөйтіп өсіп тұр ана ат. Сонымен не керек, ана жерде соп сұлу кәдімгі бір бапкер жігіт жүрген өзі аппақ сыйған. Сол жігіт көйлегін бұйырғанда соған сияды екен. Содан ана ат жүрмен шаппай қойған ана қыздан көйлекті жұлып алдық, ана жігітке кигіздік. Енді жігітіңіз бол кім ойнады? Сафуан Шаймерден. Қалай сүйді екен бетін десең? Қалай сүйгенін білмеймін, бірақ бар ғой. Ана жігітті кидіріп еткен сықиған жігіт болып шықты. Айгүл Иманбай болып шықтым ма? Сафон аға, мен тек шабуға келістім. Сафон аға, мен тек шабуға келістім. Еще орыс па? Не надо, Сафон аға, не надо. Жұңғылан, тоқтандыр. Тоқтандыр. Сосын кейін барып, тура ана кадрдың камераның алдына келген кезде бүйтіп желегін жауып шабатты. Ана қыз деп бұған ана жігіт. Сөйтсе күйіп кеткен. Мұрты бар ма? Жоқ. Сөйтсе күйіп кеткен ғой. Түсірмеңдерші мені, ұят. Түсірмеңдерші мені дейді де бір кезде біткен екен. Ошын бар ғой, қыз болған қиын екен, 20 мың теңге сендерден дейді. Бәрекелді, мұрт жоқ қайтыр да? Мұрты жоқ. Ертең бүйткен кезде адам мұрт көріпті ма? Бәрекелді, жаңа жігіттің тағдыры не болды? Жарнамадан кейін білеміз. Жалғастырамыз енді бүгін хабар телеарнасына тікелей эфирде тағы да екі адамның сыра ашылайын деп тұр. Не дейді құрсын? Айгүл әпке мен екеуміз атқа отыра алмайды екенбіз. Соны айтсаңшы, иә, спорттың түрі де өзінше аузын толтырып әңгіме айтып отырсың ба жүрді? Мен қият екен. Сен қият енді, Жанболат қият, мінсе айғайлап кетеді. Аяқтар тартылып кетеді. Мәкен, ат қорыққан сезет деген рас екен. Рас екен, иә. Тыпыршықтап кетеді ғой ат мен отырған кездесе. Еще байқайсың ба ат? Сен отырған тыпыршықта еще кішкене күледі ғой бізге. Сіз неғып күліп отырсыз, өзіңде отыра алмайсыз? Ой, маған қырсын жарасады ғой, саған не жоқ? Жоқ, Айгүл Иманбаева атқа отыра алады деген қайдан біздің анау өнерді енді бүйтіп экранды қоса қалған кезде ұят болмасын дегенде ауылдың келіні тапшанда сол атмосфера бізде қалып кеткен да, ауылдың сондай бір барлығын білетін сол мағжаным менің сол кезде, менің бар болған жасым 22-23 болса, мағжан ол кезде жасы бір 4-5 мекен, 5-6 болу керек шатаспасам. Қазір сол мағжаным 27 келді. Өзімнің сол кезде мағжаннан қызғанып жүретін ұлым 24 келді, ойлаңызшы. Өмір қалай. Шүкір. Мен, бәке. Неше жасыңызда? 22. 22 жасыңызда ұят болмасындағы келін болып. Алғаш экранға шыққан кезіңіз, е? Иә, иә. Ең алғаш шыққан. Енді ұят болмасын деген шығады ғой. Бізге Түркістаннан хабарласып отыр екен. Алло? Байланыс жоқ бар ғой күйдіргі. Алло? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе. Қалайсыз Ләззат ханым, амансыз ба? Шүкір Аллаға. Мен мына Айгүл Иманбаева сіңіліме сұрағым бар еді. Ой, қойыңыз апай, қалайсыз? Жақсы, рахмет. Мына аттың оқиғасы қалай болды? Ау? Аттың оқиғасы қалай болды? Аттың оқиғасы. Соңы немен бітті? Соның соңы, апай, ең қызығы жігіт бала шапты ғой менің көйлегімді киіп алып, несін айтасыз? Соған ана эфир экранның алдына келгенде ана желекті бүйтіп бетімен жауып өтіп қасқа бала. Сөйтіп әйтеуір біттік. Күйдіргім мен жынды қылып отырсыңдар. Жоқ, ол кісі, ол кісі бүйдеді ғой. Мә, сонда халықты алдайын деп отыр екенсіңдер ғой, қоя салды ғой. Сендер жынды қылып отырсыңдар мен, е? Жоқ, ол кісі өз. Ләззат. Қолым ауырып кетті, сен ұрам деп. Неғып кетті, айырылып кетті. Ләззат ханымның баласының. Айырылып кетті, емес, айырылып кетті.
Ол айрылып кеттиген жаман сөз. Ол мен өте жақсы. Біз Атырауда айрылып кеттік. Ажырап кетті. Не? Ләззат ханның баласының туған күні екен. Құттықтап жіберіңізші. 4-ші камераға қарап. Қай Ләззат ханның? Жаңа қоңырау шалды. Хабарлас, телефон үзіп кетті. Ләззат ханым, балаңыздың келіп жеткен туған күні құтты болсын. Дені сау болсын. Ғұмыр жасы ұзақ болсын, көрер қызығы көп болсын. Ұлтына, еліне қызмет жасайтын, арының, намысының құлы болатын адал азамат болсын. Қалжыңдаватыр негіз. Шындығытына ой. Жанболат қалжыңдаватыр негіз, туған күн емес. Туған күні құтты болсын, дені сау болсын. Кетіңдерші, кетпейді қазір не? Мен екеуі отырғызды бар, мыналар жындығып отыр ма мені? Күйдіргілер әкейін. Кетіңдерші ана? Күйдіргілер, айтатын әңгімемен ұмытып қалдым ғой, не айтайын деп отырмын. Қазіргі кезде енді мамам беш бармағында той болып шімді жасырып отырмын. Кешіріңдерші. Айтам, мына жеріңізде ет тұрып тұрсаң кезің. Қазіргі кезде енді тек қана сіз өзіңіз актриса емес, қазір шәкірт тәрбиелейсіз. Театрыңыз бар. Мен де мәке баламыз ғой енді айтайын дегенім. Со шынымен ұят болмасында Айгүл Иманбаеваның күйеуі Жалғас ағамыз күйеу емес деген естігенде мен жылағанмын. Неге? Мен кішкентаймыз ғой кезде. Неге деп ше. Екеуі вообще. Бәрі актер актриса екен шынымен де. Мен шынымен сіздің күйеуіңіз Мағжан сіздің ұлыңыз деп сол. Енді жинап марқұм мен әжем отыратын әй тынышка ұят болмасын басталады деп ше сол басталады ғой анау бәрім жиналып соған қойып сол интервьюден естіп қалдық оны өмірде біз доспыз актрисамыз бірақ менің күйеуім емес деген кезде мен жылағанмын неге деп ше Жалғас менің досым Жалғас үйленгенде тойында мен қыз жолдас болғанмын кішкентай баласы менің кіндік балам жалпы біз жекжатпыз доспыз бірге оқыған енді шынымен ұят болмасын жаңа сен айтып жатсың ғой Мадияр ұстазсыз не деп шынымды айтсам 30 жылдан міне ар жақ бер жағы Алматыда ғұмыр кешіп Астанаға шақыртуменен барғанбыз енді қазір қазақ ұлттық өнер университетінде Айгүл Иманбаева шеберханасы бар шәкірт тәрбиелеймін мен де апаймын енді бірінші жіберген менің выпускім түлектерім қазіргі таңда барлық үлкен сахнада үлкен өнерде телевидениеде театрда ұстаздық қызметте жүр ал енді мынау 2020 пандемиямен жағаласып жүрген алған курсым көзді ашып жұмғанша екінші курс бітірейін деп жатыр жалпы балалар театры ашылды 2021 жылдың соңында кәдімгі 6 жас пен 17 жас аралығындағы мектеп қабырғасындағы балалардан кәсіби театр Қазақстанда бірінші рет ашылды. Енді үлкен театрымыз онсыз да 11 жылдан бері ол театрымыз жұмыс жасайды. Енді 2 жылға жуық уақыт АИ академиясы, өнер академиясы деп кәсіби кәдімгі өнердің жолына баратын балаларды алатын үлкен мектеп ашылды. Жалпы осы үлкен-үлкен тірліктің басқасын бастағаннан кейін Астанадан кейде шыға алмай қаламыз. Мамамызды аңсап сағынып бір иіскеуге кәдімгі аңсап келетін болдық Алматыға. Мамам Алматыда. Қате қалай? Мамам, қате деймші. Мамаңызға көріп отыр мағанамыз. Қате қалайсыз? Мама демейсіз бе? Жоқ, қате. Кем шығалын қолында өстіңіз бе? Жоқ. Просто мамамның ағасы болды, Нығымет деген ауылда. Осы қате деп айтқаным, модно десе. Сол айты, ол мен қатем, сендерде қате деп айтасындар. Жарайды деп қате деп. Просто ма? Қандай қиын не жоқ? Қиын емес, қате деп. Енді бағдарламаны әлмен қарай жалғастырайық енді студияға тағы біз үшінші жүргізушіміз бар ол енді ол кішкене біздің бағдарламаны күрделендіре түсіреді біз әлсіреп бара жатқанда ол кісі бізге дем беріп иә шақырайық Нұрболхан Шарапов қалай сырамасы күліп түкіп садамын одан күліп түкіп дейсеге қош келдіңіз әйке қош келдіңіз бағдарламамызға сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз немен таң қалдырайын деп түсін бүгін иә қазір айтамын көп бағдарламаға барып жүрген шығарсыз бірақ бүгінгі біздің көрермендердің ерекше ықыласын көріп отырған шығарсыз иә ықылас формат ең күштісі түнде иә бәрін ұйықтап тастап өзіміз әңгіме айтып өсек айтып деген менше мына уақытта ешкім ұйықтамайды как раз телевизордың алдында отыратын уақыт қой иә барлығы түнгі хабарды күтіп отырады деген ойдамыз иә енді бағдарламамызға қош келдіңіз біз келген қонақтармен кішігірім бір ойын ойнайтын жаман әдетіміз бар соған нәрсеге дайын болсаңыз бұл импровизациялық қойылым болады
Қазір үш түрлі образ береміз, біреуін таңдайсыз, қалған екеуі Мәкен мен Жәкеңе қалады. Біреуін таңдап алыңыз. Біреуін нашарын таңдасаңызшы. Неғып, бәрі ортасын таңдайды. Неғып, бәрі ортасын таңдайды. Ал сөйдеген енді Айгүл Иманбаева осы уақытқа дейін қаншама образдар сомдады. Мен өзі Алла Тағаланы өзі дайындап жатыр. Балам 24-ке келгеннен кейін құдағи дейді. Құдағи! Мәс, сәттің қалды деп. Мен айтам, құдағи сізге түскенде не болатын еді? Да, ойлаш. Сақалды құдағи. А, біз үшеуміз ойнаймыз ба? Қалған екі образ бізге түсті. Образ ойнайсыз, қалған екеулер. Енді қазір мына жерден жаймен өтіп арт жақтағы қыз жігіттер, гримерлер сіздерді дайындайды, киімдеріңіздің барлығын. Ендеше мына жерде әзірге босатып тұрыңыздар. Қошемет көрсетейік достар. Жоқ, қазір осы екі кісі білініп тұрады. Қалған құпия болады. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Біраз жаңалықтармен келдім. Жақсы жаңалықтар да бар. Бірінші жаңалығымнан бастайын. Бүгін жақсы жаңалық пайда болды. Мұнайдың бағасы қымбаттады. Қаншаға қымбаттады айтайын ба? Бір баррель мұнай енді $115 тұратын болды. Бұл біз үшін өте жақсы жаңалық. Кезінде 2000 жылдардағы енді мұнайдың қымбат жағы, доллардың арзан жағы естеріңізде болар, иә? Осыдан 1-2 жыл бұрын айтқан болатынбыз. Ой, доллардың бағасы $20-дан аспайды, мұнайдың бағасы $20-дан аспайды болды. Бүкіл мұнай шығаратын елдерге бітті. Енді мұнай енді біз үшін қызық емес болып қалды демек. Жоқ, бірақ бүгіннен бастап доллардың бағасы $115 болып тұр. Ол енді біздің өзіміздің өндіретін тауар ғой, шетелге сатамыз, иә? Сондықтан қымбаттаған дұрыс деп ойлаймын. Бірақ сол мұнайдан түскен пайданың барлығы аздың қолында кетпей, 19 миллионның қалтасына жетсе екен деген тілек бізден болып тұр. Тағы бір екінші жаңалықты айтайын, ақшаға қатысты. Біз ақшаны көрсек жақсы көреміз ғой негізі. Қазақстандықтардың депозитінде 13 триллион теңгедей ақша бар екен. Қазақстандықтардың депозитінде 13 триллиондай ақша жатыр екен. Ол бүгін мәлім болды бұл мәлімет. Құдайға шүкір, қарап тұрсаңыз ақша аз емес екен. Оның үстіне теңгемен салынған депозитке қазір мемлекет тағы да 10% қосып береміз деп уәде етті. Депозитте ақшаларыңыз бар ма? Мәс, ана жігіт қуанып кетті. Депозитінде ақша... Каспи 10% көтерді. Тағы да мемлекет 10% қосып береміз. Депозитінде ақша бар ау, дей ме? Қуанып кетті ғой кәдімгідей бейтіп. Өте жақсы жаңалық деп ойлаймыз. Енді бірақ президент негізі Қасым Жомарт Тоқаев келгелі бері көп деген өзгерістер болды, иә? Күнде бір жақсы жаңалық естиміз, күнде бір соның барлығы арты жақсы болсын деп ойлаймыз. Анау кезінде айтатын не қой, мә, ақша жоқ, ақша жоқ деп көзді құртқа кеп апсың, иә, дейтін. Негізі ақша бар екен ғой бізде, ойлаңыз. 13 триллион теңге жатыр деген не деген сұмдық? Біз неменеге депозитке жинамай жүрміз осы уақытқа дейін? Ертең банкке жүгіремін мен. Сүйінші кеше ғана айтқан болатын осы туралы. Елімізде коронавирус шегініп әлсірей бастады. Бүгін Қазақстанның барлық өңірлерінде тек қана жасыл аймақ. Тек қана жасыл аймақ, қызыл, сары деген мүлдем атымен жоқ. Масканы таса ерсек бола ма деп әбден жоқ, иә, шынымен маскадан шаршадық, үйде оқшалаудан шаршадық, ПЦР деген тағы қанышты, иә, әрқайсысын 10 000-нан 15 000-нан барып ПЦР тапсырасың, бір жаққа шығайын десең, бір жаққа барайын десең, ашықтың өзі мысалы елді қаншама шаршатып жіберді, торговый центрлерге кіре алмай қалдық деген сияқты ғой. Оның барлығы енді артта қалады деген ойдамыз, бұрынғы мәз мейрам қалпымызға қайта оралады деген үміттеміз. Енді мен сіздерді осы уақытқа дейін бір ай болды ма бағдарламаның шығып жүрген эфирге, өткенде алғыс айту күні болды, осыдан 2-3 күн бұрын. Біз түнгі хабардың атынан тек қана сөзбен ғана алғыс айтсақ, бүгін өзім Айгүл Иманбаева келді, көрдіңіздер. Ай театрын білесіздер. Ай театры өзінің осы Алматыда 18-ші, 19-ші, 20-сы күндері Наурыздың. Осы Алматы қаласында Тюз театрында 3 күн қойылым болады, балаларға арналған. Айкең айттым, меған бір 30 билет беріңізші, сатып алайын қазір дедім да. Осы 30 билетті өзімнің атымнан және осы түнгі хабардың атынан осы жерде отқан баршаңызға осы 30 билетті таратып берейін деп отырмын мен. Бұл сіздерге деген бір внимание дейміз ба, сіздерге деген бір алғысымыз деп біліңіздер. Мына 30 билеттің барлығын осы жерде біреуіңіз келіп алсаңыздар болады. Иә, апай сізге берейін. Және осындағы, иә, барлығына
tarat berseniz boladı. Barlıqlarınız üylerinizde mümkün özleriniz barmay çıkarsında balalardan koyulum bolat. Aygül İmanbayeva özü söz yerde oynaydı. Aykeniñ özü. Sonuqtan balalarınızı alıp barıp sol bir koyulumda meramnın kesinde aparıp qıdırtıp demalıp qaytsañızdar bolat. Tağı bir jaqşı jañalıqtan quantayın dep otırım. Bugün köpten körinbey ketken talantlı anşı ortamızda ən şırqayt. Qarsañızdar, qabıl alıñızdar. Asqar Jünisbeğin! Hayırlı tün. Hoş geldiniz. Sizi görmegeli biraz boldı. Nege jok bolıp kettiniz? Karantin äsir etti mi älde? Jürmiz qoy, jalpı. Jürk qoy sol desek. Endi mına jerde kazır sahnanı sizge bosatamın. Oğan deyin mına bir ädemi koyup bereyin özüñizge. Aha. Aha. Osı jerge koyup bereyin. Endi özüñizge ıngaylap alıñız. Kurmetli dostlar. Asakeng'nin bugün tamasha ayını tyngdaytyn bolamız. Qarsı alıñızdar, qabıl alıñızdar. Sahna özüñizdiki. Endişe, kettik al. Dana töbet. Mama. Kalaysın? Mama. Oğlan. Kalaysız. Gel. As bolsun. Rahmet. Mama jaqşı jañalığım bar. Ne boldı? Balañız 35-ke kelip qız alıp qaşdı. Üy, janım, qız normal mı? Ha? Jaman jañalık bar. Ya? Atanası bilmeydi. Кет бар. Бар. Бар оңды. Қоп жүреміз. Бар оңды. Бар деме саған. Осында келе жатыр атанасы. Өздер ма? Иә. Қоп келе жатыр ма? Қоп келе жатыр. Қой қырсын күтіп отыра тұрайық онда. Кел, отыра қал. Негізі мен ұлпанды алып қашам деген ғой. Ол машина кеп қойған кезде артынан біреу сигнал беріп қалды. Сонда мен көшеде басқаруды алып қойдым, оң атым Маржан. Нормалыңыз ба? Өзім әлі көрген жоқпын. Sen basın istiyim o? Bir şey mi? Ama koş. Sen basın istiyim o? 35'e gelip ora veresin mi? Oğlum kızım üylen üylen dedi kız koy endi. Eyen normalde kız alıp gelmeyesin mi? Marjan ba Marjan, Gauhar ma Gauhar. Normalde kız Marjan. E körmesen kayaktan normal o? Koş sen de canım. Bit alıstan gördüm. Ha? Alıstan gördüm. Yen bulay onay mı? Yen olmasa? Bara bara anlatatın çıkar mısın endi? Sizde akim alıp kaçtık o kesinde. Ket kursun ben 4 yıl jürgüm. 4 жыл өткеннен кейін алып қашты ғой енді бірден. Алып қашқан жоқ, нормальный адам сен қолдан алған жабай адам құсап алып қашқан нес? Отырайық не болса да күтейік құрсын, құдалар келсін. Күтеміз бе? Күтейік. Тәуекел енді не болса да басымызды алмайтын шығар. Тойдың спискісін дайындап қойдым. Қуасың. Тойдың спискі. И жұмысы ба сен? Сіздің сүйікті әншіңіз Айгүл Иманбаеваны шақырып қойдым. Иә? Иә. Бірақ маған вообще ұнамайды. Сіз үшін шақырып қойдым. Сізге қай жері ұнайды? Кім айтсаң ол маған ұнайды деп. Ой бай күнде ән тыңдап жүресіз ғой таңға елес деген. Мен сенен ұтылып кетші болып жаным басайын. Кетпегенде жеті тост қылдым. Сізбен ақылдаспай істеп қойдым бәрі. Ұра берме сөйлесіңші отырыңызшы мама. Сөз таппай жатырмын мен отыр. Отырам болды отырам қазір. Отыр. Құдаларға дайындалайыншы мама. Отыршы мен сопыймай сорыймай. Шығар ей. Шығар қызымды. Шығар. Ha? Hey! Bir gel beri, sen mi alıp kaçkan? Bir gel beri mine jirge. Kız çıkaratın zavut emes bu. Bir gel mine jirge. Mama, siz anamsız koyun nege? He? Bizden kız sen degene mal ma? Mal ma basıp alıp koyun? Mana özüm alıp kusap. Ha? Men mal alıp kaçkan. Men mal alıp kaçkan jok, kız alıp kaçtım o. Hey, sen ayak kolunu baylap alıp kaçtın jaksın ma? Ha? Ayak kolunu baylap? Ayak kolunu baylagan jokmun men. Ayak kolunu baylap. Ayak kolunu baylap. Mal ma sağan ol.
Dağı da evlet edin mi? Bayak kolum, baylap. Baylap. Sen kimsin? Maması mın? Şık ne ha maması, söyleyecek. Есегин билесиз ба балаңын? Есеп. Кызымыз алып качып кеткен. Энди кайтып? Кандай жерден кыз алган билесиңер мисиңдер? А, кай жерден? Кандай жерден алган билесиң ба? Кай жерден алды? Текти жерден. Текти жерден. Сен эс турсу эмес адам сыякта. Шей, казыр июль го шилде өл талкын дивам эс. Урма! Мунанын кызын, мунанын кызын эси точно дурс эмес. Э? Нерсе кызыдан? Басе, басе мама, кызы шуба менен жүр. Э? Э, катын жуба сатат. Биздин катын жуба сатат, үсүп кийиндер жиберген. А? Э, кыз алып башка мен девушка подлежит, не подлежит. Не подлежит, не подлежит. Не подлежит. Тура, шуба сыякты, шубаны сала, айылыңга кайтарып берсе, сен кайтарып алмайсың, не подлежит, акчасы төрөнгө кайтарып. Я, я деп. Так что кызыңды да кайтпайбыз. Шуба секилди кызың. Бар, сал. Биздин кыз сендеги не? Товар ма, не подлежит? Товар, зат. А? Зат. Шығар қызым. Үйткен түрін танымаймыз Маржанның. Қалай танымыз? Танымаймыз. Қандай Маржан? Қандай Маржан? Басып алып кеткен. Қандай Маржан айтты? Маржан, Гауһар. Е, есің дұрыс па? Қалай? Ей! Е, біздің қыздың аты Айгүл ғой. Қандай Айгүл? Айгүл болса. Е, біздің қыздың аты Айгүл. Е, сендер әкеп не сразу атын өзгерттіңдер ме? Қандай Айгүл? Е, Айгүл біздің қыздың аты. Қай жылғы? Е, 96. Мен Маржан 86 ғой. А? Маржан 86 ғой. Э, Айгүл 96 деп сендер жылында өзгертіп тастасыңдар ма оның? Өзгертіп тастадық. Қай жылғысың сен? Сен жасасып тұрсың ғой, мен 85. Қай жылғысың сен? 85-мін. А? 85? Э, мен сен заңмен соттатам сен, ей. Э, сен педофилсің ба не? Кім айтқан мен балам педофил, педофил деп айналайын. Мен айтып тұрған ой бар. Ей. Қызыңды алса, ол тек машинаға ауыстырып шатастырып алған. Көкем. Йо-мо! Сен мамы. Ей! Ей! Мама, давай! Давай, мама. Құда, қош келдіңдер! Мынау кім? Құда! Мынау кім? Сіз шатасып кеттіңіз, біз басқа үйде деймін. Сіз Маржанның әкесісіз ба? Құда! Маржанның әкесісіз ба? Сіз кімсіз? Айгүлдің әкесісіз ба? Гауһардың әкесісіз ба? Күн жанып тұрғанда бәрі қыстық киіммен алып жүр. Қуады ба? Далада боран болатын. Вообще-то біздің ауылда шілде. Құда кім? Құда қайда? Міне. Е, Құда, есіп тұрсың ба? Міне. Құда, ой, Құда. Е, мен Құда емеспін ғой. Ай, Маржанды алған сендер ме? Е, мен Айгүлімді алған сендер ме деп кептірім қайта. Е, Айгүл, е, Маржан қайда қызым? Маржан үйде. Кет бар Маржан. Папа деп білем ба? Е, сен кімсің? Қайнатам ғой Маржан. Сен кімсің? Е, мен Құдамын. Құда кім? Қызың аты кім? Айгүл. Ой, Айгүл болса келесі көшін мен жаңа сол үйге кіріп кеттім. Маржан деп кіріп қырғын. Мен шатасып жүрмін. Иә, шатасып кеттіңіз. Ей, тоқта. Сенің құйрық бауырың мен жеп қойдым жаңа ана жақта. Ей! Құйрық бауыр Құда деп дастарханнан құйрық бауыр асатып әліңді айтып сенің орнына. Сөйтсем ол тек... Ә, сен сонда ана жаққа барып келісіп кеттің ба қызыма? Мен келісім беріп кеттім жаңа бәрін. Папа, папа, отырыңыз. Кешір. Папасы ма? Е, Маржан. Ой, Құда, қош келдіңіз, келіңіз. Кішкене. Мынау не? Бір естіртіп адам келмеді ғой. Ачкені шешіп жүрмейсіз ба? Көзіңіз көрмей жүр ғой. Мына жаққа, мына жаққа. Ата, отырыңыз мына жаққа. Төрге шығыңыз, төрге шығыңыз. Ей, ол жерде стол. Мына вообще. Ей, мынау. Мынау қайда келдім мен? Біздің үйге келдіңіз. Біздің үй Жанболаттың үйі, Жанбоның үйі. Сіздің қызыңызды нечайын ұрлап кетті, негізі алайын деген ойымызда жоқ едік. Жанболаттың үйі ыстық екен жылы. Өйткен шілде айы ата. Просто сіз қуасыз кішкене. Құдаңыз ғой, дұрыс сөйлессеңізші. Е, сіз кім болдыңыз? Мен мамасымын. Мен анам ғой. Кімнің? Жаңа Құданың ба? Жоқ, мына Жанболат балаңыздың мамасымын жалпы. Бірақ бұл бала мен балам емес еді ғой. Жанболат. О, қатты екен Жанболат. Мен мындамын. Ана жерде. Ол чайник қой. Қолың суық қой. Жүрегім ауырады. Маңыз шай. Суық қару ұстайсың ба? Келген шаруаңызды айтсаңыз. Е, балам, кел жүзің көрейін. Маңдайың ашық бала екенсің. Құдай емесін, тәуіп пе не бәне? Е, жасың 70-тен асқан ғой дейін. Сақал мұрт бар. Маржаннан бір жас үлкенмін. Бір жас үлкенсің ба? Е, е. Тоқта. Тоқтап тұрмын мен. Біраз жас үлкен сияқтысың ғой. Шаш түсіп қалған, шаш түсіп қалған. Не үшін келдіңіз?
Jalgız kızım. Jalgız kızım. Bota gözüm. Alakanda salı ösürgön jalgızım. Marjan ba? Ya. Yeah. Men de jalgız balasımın. Sen de jalgız balası. Ya, ya, ya. Paka. Bak men alakanda salgan jok. Paka deydi, al dedi, kudağı tın ba? Tın tın. Tın tın. Tın tın tın. Tın tın ha? Tın tın tın. Ee, bizden ide de osunday da uşuğa tın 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 degen. Kudağı. Ha? Bu deniktin de uşu var. Sen bala ağızın çap. Jarayt papa. Ükümdür özüm söylesip oturmuş. Jarayt papa. Ee. Çay alıp oturmuş. Papası nes? Marjan'ın akesi men de akem koy. Kiyav bala Patkalin mektebin bitirgen koy deyin. Çimgen görgen, çimgen. Ee. Köptü görgen ekensin bala. Ee. Kaç yerde okudu? Jağımpazır Üniversitesi'nde okuyayım. Türkistan'da. Türkistan'da? Hı hı. Kimin kolunda okudu? Menin. Bandarin cisi ba? Ne anda atısım yok, ne katık bağın mı? Şey veriniz. Men kız. Men kız emesim nağıtta. Men kız mı diyeyim? Aa, sizden kızınız. Sakın atılın ekim sabah vergen sizge? Na, mandarin, turku atılmışım ya. Aa, bəs. Tırs estilmeyin. Tırs estilmeyin? Ой, той скиш. Смача, да? Есік алдында қарғалар бар. Тарбаңыз айтсаңыз. Қанша адам отырмыз біз? Үшеуміз. Жалпы 34. 36-мыз, сізбен 37. Ой, үлкен семьяға келіпті ғой. Иә, Құдайға шүкір. Көппіз, көппіз. Оңалай. Oval, kızımdan oval. Nesi oval? Bärine çay uyan mı? Bärlığını yürenet, Kudayga şükür. Çay uyat, salim salat, kadim oramal tağat. Aytpese joğalıp ketemiz o ulti esebinde. Mine osılay salim salıp, salıptı, dastırdı, qırıptı, ustanğan ne şama? Siz kusap, mınanday ton kiyip jürse, nesi qaladı onun? Aytıñşı sasıp jeydip. Jaqsı emes pa, oramalın salat, çayın quyat, salimin salat. Salim saldın ba sen ja? Men? Sizge ma? Ya. E közünüz görmeydi bärdin nemesin sala? Prost sala vermedin ba? Мәз жоқ қалатын едім. Не? Ә, сәлем салды. Ой, молодец. Көп жаса. Рахмет, бақ. Әл салып тұр ма? Болды, бітті. Бітті ма? Мен қызым өте мықты оқыған. Үш жерде оқыды. Қай жерде? Бірінші класс, екінші класс, үшінші класс. Үшеуінде отличный бітірді. Одан кейін 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11-ге дейін оқыды. Оларын бағаларын көрмедім мен енді. Мәшіненің артына басып алып келетін деген бар екен енді. Басып алып келдім ба? Жоғары білімі жоқ па? Жоғары. Оғасқа, мынау айтып кел. Ана жақта беташар болып қойған ән. Беташар болып қойдың ба? Қыз қалып қойды ана жақта. Отырар шай ішейік мынаққа. Кел. Ары отыр. Сізге кім шай береді екен? Сізге кім шай береді? Сен кімсің? Қуып жіберді ана жақта беташар отыр. Сізге келуге болмайды. Мына беташар отыр. Жаздың. Атын кім Құдағи? Айгүл. Айгүл. Құдағи, сен Құдағиң ба? Жоқ ай. Кім ай? Мен де мына үйге келіп тұрған Құда емеспін ба? Тама, итті босатып жіберейін ба? Ал, енді мен айтайын. Иә. Елі айтып қойдың ба жаңа? Жоқ, айтқан жоқпын, айта бер. Айта берейін ба? Айта бер. Мен енді жалғыз қыз. Ауылда өскен, көпті көрген. Кейін қалаға келгеннен кейін бәрін ұмытып қалды ау. Содан? Содан білмеймін қалай алып қашып кеттім ба или өзі келді ма. Ол әлі келген жоқ, машинаның артында жатыр ана багажнигінде. Жатыр. Иә. Мен оны қойдың қасына салдым ғой. Шығар алып кел қойды. Өлтір ішіне не бересіңдер? Ел жұрт бар, дүйім халық бар бізде. Енді не алып барамыз? Қызға сендер не бересіңдер? Жоқ енді өлтірсе қалмаға не берейін деп отырсыңдар? Жоқ мына сонда айдыладан келгенде Қуғынбай өзімен өзі жаздың ортасында мына тон киіп жүрген адам мен отырып алып осының бәрін. Мен Қуғынбай, мен Қуғынбай емеспін. Қалай білесің? Айдылада бір үйде жүріп біздің кім шығарып жіберді дейді? Мен ма? Жоқ. Мені дейді. Екеуіңіздің біреуіңіз разница жоқ, мен вообще көріп тұрған жоқпын. Бұл ойын шығар. Қанша беретіндерді айтыңдаршы тез, бұл білгім келіп тұр. Сен қарсың ғой. Біз айта алмаймыз. Айта алмаймыз. Сіздің көзіңізше шығып кеттіңіз бар. Шығыңыз. Шығып кетсін ба, ғай? Отыра берсін. Шығып кетсін, апарсаңыз. Жоқ, отыра берсін. Бір адам арсынен не берсінен. Өздерің итак 38 ба бір екенсіңдер.
Biz de ülken evliyatımız. Kalın mal, kanca yöntemiz sun aydın şi? Kalın malın aydınlar. Енді әр жақта қыз әр түрлі тұрады. Мысалға, Қазақстан кейбір жерінде тіпті қызды сатпайды, қалың мал бермейді. Мысалға, біз жақта береді. Жоқ, мен статистика сұрап отқан жоқпын жалпы. Қай жақтансыздар жалпы сіздер? Соған байланысты. Әр жерден бізбіз. Әр жерден болғанда 40 құрақсыздар ма, не біле сонда? Иә, ана жақтан, мына жақтан, айтып жан жақтамыз. Қай жақтансыз сен? Жан жақтан. Жан жақтан болды. Жан жақтан болса, мына біздің үйдегі 38-іміз жиналды, 1000 теңге, 38000 теңге береміз, жетеді. Мен енді айтайын. Мен жан жақта 40 құрақ болсын, несіне? Жақсы. Бергеніне қарай 38000 болса, менің қызым кішкене көз көрмейді. А, онда 36000. Құлағында ақау бар кішкене. 32000. Аяғы жүрмейді. Мен кімді алып қашқан? Әсе, үйтіп айта беріңіз, қызым тегін қалады қазір. 25000. Мен кімді алып қашып кеткен сонда? Мен қайдан білемін, бір малды ма бір деген салып алып келген сияқты. Ол басын істей ма? Қарамайсың ба, кіші багажың? Қызыңа мал дейді. Дұрыс қой. Әр кім өзін көргенін айтады. Мен оны сұлу қып көрем. Иә. Ол мал қып көреді. Қызымның көзі көрмейді дегенім. Иә. Ешбір жамандыққа қарамаған қыз. Содан? Құлақ естімейді деген мүшек аян естімеген. Аяғы жүрмейді дегенім арам жерді баспаған қыз. Ал айтпесе. Енді бір жерден естіген сияқты мен мынаны. Иә ана. Не ғой, менен жаттап алған нелер ғой. Сондай қыз енді. Енді шырағым, балам, айналайын, құда, құда қилар. Мен алың малда іштеңе керек жоқ, жалғыз қыз. Бағық баққан қызым. Енді анасының... Жазып бергені ма? Заявление жазып берді ма? Айтшы, шешеміз ғой сотпен. Соттан өткеніміз ғой, береміз ғой. Өзіміз көріп тұрады, жарты жолдан келіп жатыр. Бұл қызығын көре алмай кетті ғой. Қашан жазып кетті мынаны? Қызым кішкентайда дүниеден өтерінде осыны жазып, осы ұзатылғанда қызыма бересің, оқисың деп талай жыл сақтаған қаты. Оқы енді. Енді мен қызымның да жүзіне қарағым келіп тұрған жоқ. Естейін мен. Мынаны өзің оқырсың. Өзіне берейін ба қызыңыздың? Өзің оқы. Шаршы багажниктен өлді ғой ана байқұс. Оқыңызшы. Қызына жазып кеткен анасының рахым қат еді. Дауыс тоқы керек па? Қызым, міне, сені бесікке бөлеп жүзімнен көзімді ала алмай отырмын. Бұл хатымды жазу маған өте қиын болып отыр. Мен, сен мені түсінеді деп ойлаймын. Сен дүниеге келгенде көп армандадым. Әрбір қылығыңа тамсана қарадым. Бірақ бұл ауруға төзе алар емеспін. Сенің е өз теңді тауып зату тойыңа ақ тілегіңді айтып атамды берсем деп едім, бірақ міне ақ көйлегіңді киіп атаның алдына сызылып тұрғаныңды көз алдыма елестетемін. Қызым, енеңді сені сен мені сыйлағандай сыйлай, шал бергел. Әкеңе немене дейтін ау? Әкеңе қылға құрметіңді атаңа жаса, үйде айтты, мына мамасы күшті екен. Сенің жұмағың бұл күйеуің, күйеуіңнің разылығын алуға тырыс, осының барлығын жасасаң, ақ үстімді ақтаған дейді. Мә, мамасы күшті кісі болған екен мынаның. Онда ау. Мен сіздің инвалид қызыңыз қашып кетті дейді. Ей! Ей! Тоқта! Олай болса ортаға бүгінгі әншіңіз шақырамыз Асқар Жүнісбеков. Жылдарға достарыңды ойламайтын күн бар ма? Келер күндер жауап бере алар ма? Өткен шақтан өтіп келген сырларға көңіл шіркін көп жағдайға сенбейді, артық асып мақтауға да көнбейді. Достарменен сыр бөлісіп шынайы отыратын кездерге де шөлдейді. Достарменен сыр бөлісіп шынайы отыратын кездерге де шөлдейді.
tek jeni ken boladı jigittin. Dostlarımdan men de sonu üyrengem. Dostlar gelse dastarkanım bay menin. Olar menin tört kubulam say menin. Tördü ber kürmettevge dayınmın. Dostlarımdan artık menin kay jerim. Tördü ber kürmettevge dayınmın. Dostlarımdan artık menin kay jerim. Pendişlik eken koydu oğumdar. Әлі талай асулар бар алдымда. О адамзат санатында бар мұн ба. Достарымның қадырыны жеткізген. Қала берем осы жүрген қалпымда. Достарымның қадырыны жеткізген. Қала берем осы жүрген қалпымда. Түңгілмеңіздер, түңгі хабарда бұл тек қана қойылым. Қойылымның соңында мұңайып артынан Асқарда бір әдемі әнде соған бір орайы келіп, кәдімгідей ойландырып жіберді. Көрермен жайлап, Аделін жолатқан сияқты. Бүгін бірінші рет бір... Олма, бітті, өшіңдеште ме? Ой, құрсын, түңгі хабарды олай көрмейді. Жоқ, бүгін қойылым бір кішкене мағыналы болып. Жақсы болды. Әдем бір театральный. Басы бар, аяғы бар, ортасы бар. Менің мамам күштен деп шықты. Мен айтам, баласы 35 сонда қай жаста туып алғансыз деймін. 15-те. Енді күркін жөндеу керек ұят болды. Мен ойлаймын, екі құда ше бір. Бір жерден қашып, психбанзден қашып кеткен құдалар ма? Жалпы сендер естеріңді естеріңді. Жоқ, мен артында тұр, үшін бісіп кетті. Сонда алдында бар, бұл тұрайшы дедім ана жерде. Жоқ, сендердің жалпы естерің дұрыс құдаларсыңдар ма? Әлде көшеде жүрген машинасыңдар ма? Киімдеріңе қараса бар ғой, бір ұрлықшы сияқты келген. Шын айтам, жа ұрлықшысың деп қуып шығу керек еді. Мен біразға есім алып қалдым. Жоқ, мен қыс деп... Сендер сыртты көрген жоқсыңдар, боран болып жатыр далада. Сендер жылы үйде, жағдайларың бар. Біздің абсолютті тапшан болып тұр да, просто. А, тапшан болып тұрдың ба? Иә. Экранда? Иә. Экран қарап. Картина шығар ол сендердің үйлеріңде. Әйкенде бүгінгі хабарласатын көрермендердің барлығы жақсы пікірде болады деген ойдамын. Себебі бағдарламаның екінші бөлігінде келген қонақтың ойнағанына байланысты кері пікірлер айтылып жатады бізде кейбір көрермендер пікір айтады. Енді бәрібір екі жақты болады ғой, енді бәріне 100% ұнай қоятын шығар деп ойламаймын, бірақ енді бізге хабарласып жатқан көрермендер бар негізі. Бірінші көрермен. 30 жылдық тәжірибесі бар ғой енді. Бірінші көрермен хабарласып отыр. Пікірін тыңдайық. Осы көрермендер тікелей эфирде точно көрермен. Көрермендер қолы. Тараз қаласынан Азамат хабарласып отыр. Оларға сенім қалдым мен. Алло. Алло. Азеке, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Қош келдіңіз түнгі хабарға. Қош көрдік. Қалайсыздар, өнер қандар? Көңіл күй қалай? Бізде бәрі тамаша. Көңіл көтерілді ма түнгі хабардан кейін кішкене? Аха,
Айгүл Имамбаева ханым өзіне берген сынайды жақсы алып шықты. Рахмет. Өмірде өміріңізде кездескен құдағи болды ма осы? Өмірімде я. Осындай құдағилар. Кездескен құдағилар болды. Қызым берем деген құдағилар болды. Негізі қыз алып отқан емес, қыз беріп отқан сияқты отырды ғой негізі. Енді багажникке келсе. Неше деген баға бересіз? Егер 10 деген шкала болса, 11 деген баға беремін. Қалғандарына 12 деп тұр ғой сонда. Ұйымдастырылған. Шақтырмашы, шақтырмай отыр. Шындай. Ұйымдастырылған бір сценарий сияқты секілді болып тұр негізі. Құдай ақ бар ғой, мыналар маған шыққанша еш нәрсе айтқан жоқ. Мен шыққан кезде бірақ өзім есім алып қалды мынау балаңмын дейді адам. Не айтып отыр ғой сіздер, телефондар? Жақсы. Рахмет. Аман болыңыз. Телефоннан бөлініп қалады ғой. Пікіріңізге көп-көп рахмет. Деніңіз сау болсын, сәлем айтыңыз отбасыңызға. Келесі. Билетсіз. Құтқа қалып отыр деймін. Телефондар жүріп қалады. Бірінші пікір Тараз қаласынан 11 деген балл берді. Біздерге көбінесе Батыс Қазақстаннан хабарласады да бетке айтатындар бар. Өзіміз де сол ар жақ бер жағын жағалатып отырмаймыз біз де. Өт жарылса да деп тіл саламыз ғой. Аман болсын. Сондай пікірлер айтылады. Енді меніңше жаман пікірмен басталған жоқ. Әдемі ойын болды, әдемі көрініс болды деп ойлаймын. Басы бар, аяғы бар. Жаңа мен шыққан кезде сіздерге айтқан кезде осы жерде сіздің театрыңа айттым ғой, жаңа 30 билет сатып алдым деп. Соны айтайыншы, мен айтқым жоқ. Жоқ, мен соны айтып тұрмын да, 30 билет сатып алдым, айтқан мойындаңыз иә? Мойындаймын. 30 билет сатып алдым да, осы көрермендерге түнгі хабардың және өзім атынан 30 билет берген болатын. Сол ақпаратты өзіңіз жеткізе кетіңіз тікелей эфирде, қазір бүгін халық көріп отыр. Сол Нұрбухан, мен сені сүйемін ғой, бар ғой шы. Ё-моё, просто сені жасым кіші айтпасам. Жез қазғаннан хабарласып отыр әлең кісі отыр бізге. Кедірге соқтым. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Алло? Айда ханым, қалайсыз? Қайырлы түн. Я, сәлеметсіздер ме? Қайырлы түн. Айгүл ханым, жақсы ойнап шықтыңыз. Өте ұнады. Рахмет, жаным, рахмет. Я, өмірде де осындайсыз ба? Ертең ұлыңыз үйленсе осындай әрекет етесіз бе? Алып келген қалмауына несіне қарайсыз? Сахнадағы ойын ойынымен ғой, бірақ бәріміз ана ретінде Құдайдан бір тілейтініміз, келетін келін адалынан келсе екен, анасының құрсағы алтын болса екен, адалынан берсе екен деп тілейміз. Меніңше барлық қазақтың аналарының тілеуі осылай шығар. Мен де ана ретінде тілеуім осы. Тек бар ғой, мынау шілде айында мына екеуі сияқты қуып шубамен келмесе болды. Мен бар байлығымыз киіп келген түріміз ғой, шуба. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Ден қазғанға сәлем. Ал, мархабат. Енді айтайыншы, құрметті, мен қай камераға сөйлеймін? Мен қызыл өзім камераға сөйлеймін. Құрметті Алматы қаласының... Бізде тағы да бір көрім әзілдеп отыр. Құрметті Алматы қаласының тұрғындары және қала қонақтары, сіздер үшін арнайы Нұрсұлтан қаласынан АИ театры 10 жылдық тарихы бар. Және 21-ші жылы ғана ашылған 6 жас пен 17 жас аралығындағы балалардан, мектеп жасындағы балалардан жасақталған АИ балалар театры тек сіздер үшін Нұрсұлтан қаласынан арнайы Алматы қаласына Ғабит Мүсірепов театрының сахнасында өзінің гастрольдік сапарымен келе жатыр. 18-ші наурыз ұртоқпақ ертегісі, мынандай спектакль, балалар ойнайды, балалар сахнада алдамайды. 19-ші наурызда күндіз ұртоқпақ спектакль болса, кешкісін менің әйелім өтірікші комедиясы, өзім ойнаймын, Құдайға шүкір. Өтірікшіні. Ал 20-ші наурыз Карла Готцидің «Турандот ханшайым» комедиясы түскі сағат 3-те, кешкі 7-де арнай сіздер үшін билеттер Тикетонда, және де телефон мен өзімнің инстаграмыма қалдырамын, хабарласып алсаңыздар болады, және Мүсіреп театрының кассасында да болады. Келіңіздер! Келіңіздер! Рахмет! Келіңіз! Хабарласыңыздар! Бір айлық репертуарды алып келіп сіздер. Нұрбол Ақтау қаласынан хабарласып отыр екен. Алло? Мынадағына құлақ бар. Алло? Ассалаумағалейкум. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Нұреке қалайсыз? Я қалмай, Нұреке. Не хабар? Кімді хабарда не хабар? Аманшылық. Шүкір, шүкір. Ақтаушы айттыңа, Айгүл апаның ойын ұнады ма? Айгүл апаға сұрақ қойын деп едім. Я, я. Кішкене құдағи болып, келін келіп атқан кезде анандай құданы кішкене ұрсып, неғылай берген етті болып бітті да, сол жағы кішкене етті болып.
Нуреке, мына екеуі ес тұрсы емес просто. Және бұлар құдалар емес. Бар ғой бір мошенниктер сияқты екеуін жүрсі дұрсы емес анау. Сосын кейін осылай айғайладым, атақ құдан чот көктен мен ақтаудағыдай. Сіздің өріңіз күшті болды, әдем болды, бірақ енді кішкене... Жорламын нормально отырыңшыш дейді. Не шушаң етіп дейді. Үсті қабасын көрмендерімізде болған. Қайта бүгін сізге әдемі пікірлер айтылып жатыр. Иә. Тағы да хабарласқан көрерміз бар деп. Ой, болады қазір. Ой, толып жатыр біз. Енді көрермен хабарласқанша біз енді мына өнер туралы тағы да әңгімелесіп кетейін. Сіз күнде келе бермейсіз. Оның үстіне арнайы Нұрсұлтаннан Алматыға келіп жатсыз. Өзіңіз ғана емес, ұжыммен келіп жатыр екенсіз театрмен. Мен ең қызығы бар ғой 15-ші наурызда өзімде юбилей. 18-ге толам. 18. Соның артын сонда үлкен шығармашылық мерекеге айналдырайын деп шештік. Бір шетінен жаңағы біздің кішкентай мектеп қабырғасында оқып жүрген балалардың сахнадағы кәсіби ойынын көрсеңіз, сіз білесіз ба, Қазақта қандай кәдімгі таланттар өсіп келе жатыр. Енді қазіргі таңның өзіне Қазақстан дауысына біздің Айя академиямыздан қанша бала өтті. Оның өзі біз үшін үлкен жетістік. Театрда кішкентай балалар ойнап жатыр. Үлкен актерларымыздың барлығы өз шәкірттерім Қазақ ұлттық өнер университетін бітірген. Олар қазіргі таңда қанша үлкен-үлкен жаңағы байқауларға қатысып шығып жатыр шетелге. Оның бәрі жетістік. Енді былай айтқанда орта жасқа келдік қой, жасыратын жоқ. Мен шайтан емеспін, ботокс жасатқан жоқпын, бесім кестірген жоқпын, тестірген жоқпын. Бәрі өзімдікі. Көзім салбырап кете ме, асы жалбырап кете ме, шаруам жоқ, Құдайдың берген табиғаты. Бірақ мен ойлаймын да, ең бастысы қазақта айтады ғой, бәрі қартаяды, ақсақалы бір бөлек деген сөз бар жақсы. Ақсақалы бір бөлек деген мен не істедім, не қалдырдым деп. Бір сәт артымызға қарап есеп беретін орта жасқа келдік. Қақ ортасына келдік мені бұйыртса иә. Соны ойлаймын ғой. Енді бетімді бояп, фонограммамен жылтырап ән айта беруіме болады той томалақта. Болмаса жаңағы жылтырап тек бір қызыл жасыл қуалап, өзімнің ойбай Иманбаева деген атыңа бестейін болып жүре беруге болады. Бірақ ол әрі қаратайғы сенің жасың ұлғайған сайын не бердім, не бере алдым, не беремін деген сұраққа мен жауап бере алам ба, алмаймын ба. Сол себептен де мен кәдімгі екі қолды сыбанып кейде өзім шығармашылығым қалып кетіп жатады, жасырмаймын. Бірақ бүкіл барымды, жанымды, жүрегімді, түйгенімді білген шәкіртке салдым. Қазіргі таңда 300 кішкентай шәкірт, бас аяғы 500 шәкірт соңынан еріді. Бітіргені бар, студенті бар, оқушысы бар. Шүкір деймін. Бірақ енді сол келген өнерге келетін ұрпақтың жаңағы президентімізді айтып жатыр ғой, Қасым Жомарт Тоқаев. Сол кісі де айтады, мысалы, білімнің заманы, инновацияның, еңбектің заманы келді деп, шынымен сол осы пандемия кезінде кәдімгі бір перетрансформация дейміз ғой, сондай бір 2020 жылы адамның миына бір пазлдарымыздың бәрін бір орнына қойғандай болды да, жас ұрпақ еңбегімен, білімімен қазір өнерге келді. Жалт жолт анау қауырсын секілді дүние өтпей қалды қазір өнерде. Өйткені мен осы жақында ғана бір Шымкентте жолдас бағаланып жатыр дейсіз. Шымкентте бір жолдас болам, қарындасын ұзатты. Бір жас әншілердің ішінен осы әншіні жақсы көремін, осын шақырайық деп қарындасы ұсыныс жасаған ғой. Шақырып көріп едік, мен тойға шықпаймын деген жауапты естідік мысалға да. Көрдіңіз ба? Өйткені алдына қойған мақсаты әлемдік деңгейге шығу. Әлемдік деңгейде қазақ елін таныту. Қандай күшті жастарда қазір мақсат бар. Керемет қой? Осының барлығы үшін. Бүгін бізде қонақта Айгүл Иманбаева. Жақсылық. Жақсылық жалғасын таба берсін, Алталаштың іргесі ажырамасын құрметті көрермендер. Түннен түгел шығайық және осындағы барша көрермендердің атынан, көрермендеріміздің атынан Гүлшоғы. Гүлшоғы. Рахмет. Сіздерге рахмет. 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 Сіздерге рахмет. Рахмет. Жақсы. Ұстаздан шәкірт осын дейміз Айгүл ханымға, және бүгінгі тақырымыз
Спорт еді, спорт денсаулықтың кепілі. Ең бастысы, қай спортпен шұғылдансаңыз да, дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын. Түнгі хабарды өшіріп ұйықтап, таң хабармен ояныңыздар. Кездескенше! Şıp şıp.